20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеше. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Путин бабай, жауап давай. Путин бай-бай. А, бабай. А, господи, бабай. Владимир Путин зур матбуат конференциясында нинди сұрауларға жауап берді, һәм Татарстан турында нәрсе айтты. Никаких государственных планов по укрупнению, по сливанию и так далее нет и быть не может. Зур матбуат конференциясын Ойза Шаймарданов күзетті. Бекілер, паркертлері һәм бұзлауық. В Астане, да, 30 минут тұрдым. Ибрагимов, да, 25 минут. Это крен, блин. Республикада хова тұрышындағы өзгерішлер хақында Гүзел Әлімова. Тукай районы Кишешильне ауылы балалар бакчасына йөрүче сабыйлар туңа. Каждый день приходит ребенка одевать штаны, теплые колготки. Замхарич салкындар жеткенше балалар бакчасын жылытырлар мы? Шалыдан репортаж. Туған тіліні үйрену мүмкіндігі болырға тиеш. Түбеклеріне бірлештірмей шеклер, әміне түбеклердегі кірімлеріне тигіздеу сәйесеті дәуам етешек. Бүгін бұларына Владимир Путин хабар етті. Ол Мәскеуде елға біргіне бұла тұрған зур матбуғат конференциясы өткерді. 4 сағатке яқын барған ұшырашуда 1640 журналист қотнаша. Олар арасында Татарстаннан да қалам тебіретушілер шақты. Бұл жолы республикадан 3 сұрау яңғырады. Матбуғат ұшырашуын Ойза Шаймарданов та күзетті. Чтобы обострить еще ваш вопрос, я видел, там девушка плакат поднимала, на котором написано «Путин, бай-бай». А, бабай. А, господи, бабай. Старость слабоглазами стала, извините. Здесь написано «Путин, бабай». Это по-татарски, дедушка Путин. А. Так вас называют. Путин бабай, Олег Сузарга, президент, ұшырашу башында ол иқтибар етті. Башқалардан айрылып тұрған өзенчәлікті шығар язылған тақтаның нәтижесі бұл. Нәтижеде Шалыдан келген журналист елінің төп матбуғат конференциясында икінші болып сұрау бере алды. Иң мүхиме татар тілі турында. Мы, конечно, переживаем, не будет ли нам хуже. Принято решение Министерством образования, но мы хотим услышать. Не поднимете ли вы через год, через два, через три снова этот национальный вопрос? И не стоит ли вот в ваших планах укрупнение регионов, о котором сейчас все говорят, очень переживают? У нас нет никакой остроты в сфере национального, так выразились, вопрос. Второе. Вопрос, связанный с языком, направлен только на одно. Создать всем детям, где бы они ни проживали на территории Российской Федерации, равные стартовые условия для будущей жизни. Ну вот мы говорим про Татарстан, который я очень люблю, и там у меня и друзей много. Что нужно точно обеспечить? Нужно обеспечить людям возможность изучения родного языка. Шалы журналистының икінші сұрау исә түбәкләрне бірләштіру турында иде. Көптен түгел Қазан, Самара, Ульянскіні қошып, ортақ агломерация болдыру тәқдимі яңғыраған иде. Путиннің жауабы ғали һәм түгел болды. Наверное, иногда есть смысл в этом укруплении, но... И я хочу вот подчеркнуть, чтобы и в Татарстане, и в других национальных республиках, автономиях меня услышали. Мы ничего не будем навязывать в этой сфере. Я считаю, что это очень вредно и очень опасно для единства Российской Федерации, потому что любой народ, маленький, большой, он должен выбрать сам такую форму своего сосуществования с другими народами России, которую он считает наиболее для него приемлемым и оптимальным. Поэтому никаких государственных планов по укрупнению, по сливанию и так далее нет и быть не может. Сонрақ шалы журналисты матбуғат конференциясынан шығып, біздің каналға телефон алша өзінің хис кешірішлерін де жеткірді. Что-то грозное, что бабай, это бабайка. Мен көп кіші бабай сөзі яуыз мәңнеде яңғырай деп айтты. Олай түгіл, бабай, бабай енді ол. Ленин бабай деп айтушылар да бар. Көп кіне тіпетлеріні бұршыған сұрауларыны бері алдым. Жерлі темаларыны давам етіп, өзін өзі ашата алмаушы дотацион түбәкләр турында да сөз болды. Олар хақына Татарстан кебек кіші түбәкләр елдан ел көбірек салым төлей. Путин бұл өлкеде реформа керек дей. Әмі әлігі зұр өзгерішлер уағда етмей. Поэтому справедливым является перераспределение от доноров, регионов доноров, а сегодня у нас таких 12 регионов доноров, перераспределение в другие регионы Российской Федерации. И мы аккуратненько будем это делать, не подрывая, разумеется, желание регионов доноров развивать свою экономику дальше. Владимир Путин еще бұл елға нәтиже ясау ғына түгіл, ресми болмаған сайлау алды кампаниясы да. Ол өзінің саяси программасы әзір болмауын айтса да, журналистларының түп сұрауы ісі Россияның келешегі білен бәйлейді. Путин сайлауға ісі саяси партиялардан бармай ашағын айтты. Это будет самовыдвижение.
Но я, конечно, очень рассчитываю на поддержку тех политических сил, как бы они не были организованы в стране. Журналисты арасында Путиннің сайлауда болуға мүмкін күндеші Ксения Собчак та отырады. Оппозиционных кандидатов не пускают на выборы. Неужели власть боится честной конкуренции? Вы хотите, чтобы у нас по площадям бегали десятки таких, Саакашвили? Вот тех, кого назвали, это Саакашвили. Только в российском издании. Сұрауларының шалты еліші есе социаль тормаққа қоғыла бұйсе башқа түбәклеріні Татарстан білінді шағыштырға мүмкінлік бір айтик көп ұрынларда фапларының жетмәуі бойынша етілсе, республикада есе мұның білін проблемы йоқ. Татарстаннан есе тоғын бір сұрау пенсия ешін орттырға ма? Это должно быть, как во многих странах делается, постепенно и мягко. Там или через полгода, либо через год. Но повторяю еще раз, хочу это подчеркнуть, никакого окончательного решения не принято. Еще раз увидимся. Дурсагатка Йоханновам это Путин узышен на канагат кризис бетте иктисат усештем бухахта тагайнрек адамнар программасында. Айзашай Марданов, Янгаға Сыркинала. Нинди мүхим сұрауларға жауаплар Йонграда қойсыларына қоғылмадылары. Бұл ұшырашу сияси оқтан нәрсесі білен өзіншелікле соң сұрауларына бүгін Владимир Путинның шығышын тыңлаған білгіштерге де юлладық. Не могу сказать, что значит, президент сказал что-то неожиданное. Тілдерін оқыту мәселесі бойынша президент әлден еңалық жеткірді деп айта алмайым. Ол федерал өзекнің позициясын тоғын бір қотыраслады. Аның фикренше бар күші де тіл үйренгенде тегіз құқыққа ие болырға тиеш. Сұрауның екінші өліші көбірек рухландырғандыр деп ойлаймын. Чүнки мен президент болғанда түбәкләріне бірлештірмейіншеклер дейді. Меңа қалса бұл республика жетекшілігі үшін де жергілікті халық үшін де әһәмиетті бір. Эрудициясы бек зор. Мене ведь, ну, англибезы, помощниклары да куп, язылғанлары да куп, бетінсі куп. Ну, ведь, на взлет сілеше кіші білен, любой мәселені. Ну, мен ойлап тұрам, бүгінгі программада кубісінше була, аның алдағы программасы, президент, яңа президентның программасы. Со своей стороны я хотел подчеркнуть, поскольку... Бүгін мұхим сұраулардан тұш келешекке планлар тұрында да аз сұрамадылар. Өзім үшін коммерциялы болмаған ұйышмаларға иқтибар артуын белгілеп өтесім келе. Ол іштимағы қарекетке үстіндік бере, бұл көрініп тұра. Президентлыққа өз кандидатурасын өзі тәқдим етем деуіде, оның жемағатшілік ердеміне таянуын ассызықлай. Түбәкләріні кеңейту, бәлкі иқтисады яқтан ол мүхімдір, шынки бүгінгі күнде біздің донор болған түбәкләр бар, ақша жетмеген түбәкләр бар, әләкен енді міне идеологик, саяси, милләтләрін сақлап қарылу көзілігінен қорасаң, ешексіз олар түбәкләріні зурайту ол бірде эффектив шара болмасы да. Бұл хақта президент өзінің фикрін тағы әнбек ашық етіп әйтті. Мне всегда интересно слушать эти... Путин уздырған мұтбулғат конференциясын тыңлау хар уақыт қызықлы, шынки біз хазір ешіған өзгәдке объектив бәйлемә берілі. Ол хар тармақны тирян оңлауын көрсетті. Нинди шаралар көрілін оңлатып сейлі. Президент поставил серьезные задачи перед нашим... Президент ил алдында бұрышлар қойды, сойлау алды кампаниясы алдынан үстінліклеріні белгіледі. Россия инфраструктура түзу турында әйті. Татарстан бұл шырақта Россияда алдынғы орынларын алып тұра. Мәғариф, сәлеметлік сақтау, іштіштіршенлікні үстіру, иқтисатының нәтижелігін арттыру осызықлады. Бұй нөлште іш қотлаулы, әмі ішлерге керек. Татарстанның яңа мәғариф һәм фән министры кандидатурасын Дәүләт Советы 21 декабрьдә қарайша хәзерәнең вазифаларын Рафис Бурханов башкара депутатлар сессияны киләсе атнага билгеләде. Узып баручы елда бу соңгы утырыш булыр дип планлаштырыла. Футбол буенча дөнья чемпионатына әзерлек мәсьәләләрен дә күтәрәчәкләр. Билет алып, бәясен арттырып сатучыларына җавапка тарту өчен административ кодексқа төзәтмәләр дә кертеләчәк. Уен бизнесына ставканы арттыру буенча салым кодексында да үзгәрешләр көтелә. Башка яңалықларға көшейік. Татарстан бүгін яңадан бұзлы яңғыр тұтқынында қалды. Қазан, Шаллы, Түбән Кама, һәр қайда хәлі ұқшаш. Мәселен, башқалада транспорт бүкілері ертен 10 балға қадар жеткен еді. Бұзлауы һәм боран болғанға Қазан аэропортында 4 сағатқа ябып тұрдылар. Ұшқышларына запас аэродром бегішқа жіберділер. Темана Гүзел Алимова дауым ете. Ертәнге 8-дә Казанда бәкләр күрсәткече максималь дәрәҗәгә җитте. Башкала үзәгендәге Пушкин, Достоевский, Карл Маркс урамнары гына түгел, СБР тракты, космонавтлар, Җиңү проспект урамнарында басып тора. Юлларда дистәләгән авариялар, хәрәкәт тизлеге сәгатенә 7 километрдан да кимрәк. В Астанеда 30 минут тордым. Ибрагимовда
Машиналары бұз білен қопланған түбен қамыда да автомобиль хүжеларының иртесі шулай башланды. Ишке шығып кету үшін ұзаққына тимір отларын жылтып шестарталар. Тезгіне жылымай бұз ұрыгенні күтәбіз. Күплер бүгін машиналарын ишіғаларында қолдырды. Бүкілерге әлекмес үшін әммәт табиғат кейсізілгі арқасында жәмәғат транспортына көшерге тілеме үшілерді бар. Ең мұхим ашық масқа қам дистанция соқларға. Тұратуарлар да шуғалаққа әйленген ишіға алды жейіштірушыларының ұшы арта. Бір район ұрамдарына себе үшіңіне де 10 шилекліп қым кете. Әшалыда бұзлауыққа қаршы тұзлы ретмелер қолданылла. Тұқталышларға юл шатларына бұз хәм қым қатнашмасы себілі. Тек мақсус техника шоферлары зорлана. Ишлерге проспектларда қолдырылған машиналар қымашаулай. Әйе, бик қымашаулайлар, кистіріп техник қоршына келіп кірәлер. Юл инспекторлары машина йөртүчеләргә бик сақ булырга киңәш итә. Бик кирәкмәгәндә юлга чыкмаска. Ә синоптиклар һава торышы тотрыклана дими. Яңадан юеш кар, бызлы яңгыр көтелә. Гүзәл Әлим ва Илшат Мөхәммәтов, Әмир Залюшев, Яңа Гасыр каналы. Әмінә Туқай районында әлі ярый 15-20 градус салқын түгел деп сүйінәләр. Кеше Шіліне ауылы балалар бақшасына еруші нәнилер қот-қот киініп ойнарға мәжбүр екен. Әсәбәп шунда балалар бақшасында бик салқын жылық тиешілі нормаларға жетмеді отаналар. Не үшін колосокна тиешінше жылыта алмайлар соң мұны Илшат Айыпов білішті. Шіліне ауылы балалар бақшасына еруші нәнилер қышқы суықларының нинди болуын яхшы біле. Чүнки алар урамнан кіргеш тә жылына алмай. Береде 5 ауылдан 74 бала тәрбиелене. Бақшада түзіклендіру үшілер енді 30 ел ұздырылмаған. Бина өзлеріндегі газ котелінен жылына, аның егері жетмей. Допустим, вот эта батарея, она горячая. Вот эта батарея, она холодная. Мұнда бір батарейға ғына жылылық келе, екіншісі тұмаланған, әлбетті әлігі бөлме жылынмай. Кішкенелер түркімінде бөлмеде иденде жылы, тек қалған екі түркім бөлмелерінде хауа температурасы тиешілі норма 20 градусқа жетмей. Садик старый. Отопление очень странно поставлено. Бина бик иске. Койдадыр жылы, койдадыр солқын. Балалар туңалар. Здесь температура падает вообще до 15-17 градусов. Екі бөлмелері айыруша солқын температура 15 градусқа қадар түше. Урамда солқын болғанда әтиянилер балаларыны бақшыға кетірмеске атырша екен. Әйінді сабыйын қалдырыр орын болмағаннарға кейіндіріп ертірге қола. Мне каждый день приходится ребенка одевать штаны, теплые колготки. Онды вақытта қолын киімнер кидерге туры келеп, жылы екі пижамысы сотып алдық. Бақшаның түбесі де ескірген, оннан су өте. Ата-аналар ремонт сұрап түрлі инстанцияларға мұражағат еткен, ақша жоқ деп жауап берелер. Біз әлігі халге ашықлық кірту үшін сұрауны Туқай районы жетекшілігіне юлладық. Жылыту системасын қорадық, сұраулар бар еді. Бір отның ішінде бұл сұрауларды хал етеміз, комиссионны қорадық. Мұны қораушы жылылық беруші организация Туқай теплогаз шығырланы. Район жетекшілігі Каласок балалар бақшасында жылылық бір отна ішінде тиешілі нормаға кетірілешек деп уағда етті. Туқай районнан Илшат Айыпов, Альберт Шафиғулин, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабардары программасын қорисы салдағы минутларда. Инновацияларға ес тұтушы шмәкерлеріне бөлекляділәр. Татарстанда нинди яңа проектлар тұрмышқа ашырылашақ. Айгүл Бәдірдинова репортажында. Бүгін алар мұғжизалар дүниясында болды. Особенный балалар үшін жырлауы ол бик көңілі әлбетті. Юректен юрекке хайрия концертін Шылпан Қасымова көзетті. Құшларының өтірмешегіне юнын елқу, түрліклерінің тұрмышын мобил қушымтадан көзету, жылы өткергіш полимер композитлар ердемінде импортны алмаштыру. Бүгін Татарстанның ең креатив ұшмәкердері Россия егіне түгіл шетел инвесторлары үшінде қызықлы инновацион идеялерін тәғдім етті. Ең яқшы 50 проект ойлап табушылар Татарстан президенті һәм премьер-министр қолынан грант алды. Алар бұлан хабаршы бөз Айгүл Бәдірдинова аралашты.
Қазан Дәулет Аграр университеті доценті Фаяс Әухадиев социал инновациялар номинациясында жеңіп 50 000 сумлық премия ұтты. Ол Юғарыслан районында қыш иті хәм қауыры шимал жетіштіру қужалығын болдыру проектін тәқдім етті. Мақсаты ауыл халқын ішбен тәтмін ету, хәм мамық юнны яңа технологии бойынша алу. Біз тәқдім етеміз. Исән килер базарда менә шушы мамыкларын алып, шуларны файдаланып, и менә шуларны исән калдырып, пока берничә тапкыр файдаланырга мөмкин булсын. Ярты миллионлык бизнес планнары да бар инде. Анда идеяләрне тормышка ашырырга ярдәм итү максатыннан Татарстан өчен иң яхшы илле инновация конкурсы республикада инде 13-нче мәртәбә үткәрелә. Алар шәхси кешеләр үзләренең идеялары белән чыгалар. Һәм алар арасында теге ылы класста укучы мәктәп балалары да бар, алар арасында студентлар да бар. Перспектива, ел патенты, білім беруде инновациялар барлығы 8 номинация. Проектларының 10% нәтижелі бизнесқа өрілі. Республика үшін бұл зор көрсеткіш. Татарстан силен своими новаторскими проектами. Уверен, ваши инновационные идеи также послужат на благо нашей республики и нашей страны. Мұндай өрнекләр бар, мәселен, тірліклерінің тұрмышын мобил кушымтадан көзәту үлік қиялғына болса, бүгін үшін барлық. Мен шушы телефонда Татарстандағы бүтін сыйырлар дейерге бұл. Әйе. Әлігі идея әлік 100 000 сум тұрса, бүгін Татарстан компаниясының базардағы бәйесі 120 миллион сум. Хәзір мақсат шетелдер дәрежесіне шығу. Инновацион идеяларының көбісі тұрмыш шартларын оңайлы итуге юнәлтілген. Мәселен, бірдегі цифрлы сканер ярдәмінде менім ояқ табанымның 3D моделін ясарға мүмкін. Начинаем сканирование, видим основные замеры по длине, по ширине. Социаль шильтерлерге көшу ясалма интеллект, жылы өткергіш полимер композитлар ярдәмінде импортын алмаштыру. Республиканың инновацион потенциалы зур, хәм үзәктә интеллектуаль білгішлер. Илле инновацион идея авторы бүгін проектларын тұрмышқа ашыра башлады инде. Айгүл Бәдрединова, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда Дагыстаннан китерелген бәрән итенә ихтияҗ бар. Рөстәм Миңнеханов аны кертүне арттырырга кирәк ди. Бүген бу хакта Дагыстан Республикасы башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы Владимир Васильев белән Казан агросәнәгать паркында йөргәндә сөйләштеләр. Ул Татарстанга эшлекле визит белән килде. Көннең беренче яртысында делегация Эйдес медицина үзәгендә булды. Анда кадрларның ничек әзерләнүе хакында сөйләделәр. Владимир Васильев виртуаль хастахана, андагы операция, реанимация бүлмәләрендә карый. Агросәнәгать паркында сәүдә залларында һәм складларда да булдылар. Оларға фермерлар жетіштірген продукцияны сату системасы хақында да сөйлейлер. Дагыстан жетекшілігі кешбілен Қазан Кремлінде екі республика арасында қызметташлықны артыру хақында Рөстәм Миңнеханов білен түгерегі үстелі янында фикір алышты. Я уверен, что дагестанский народ и татарстанский народ, они братья. У нас очень много вещей, которые нас объединяют. Огромная история, религия, традиции. И я уверен, что мы там небольшое количество, но татары тоже живут там, и с ними встретиться. Мы все эти вопросы вот предварительно обсудили. Республикада ташландық суларының шистарту системасы томырдан яңартыла. Бүгін шунды биология құрылманы Ақсубайда қолданышқа тапшырдылар. Ол тәулігіне 550 кубометр қолдықны шкірта ол екен. Әліге бұ бестенің қазіргі иқтияжынан бір ярым тапқырға дейерлік артық, демек, яқын арада қабат ясарға тұры келмейшек. Су шистарға қавасы да софланған Ақсубайдан Фәрузе Мәжитова. Ленин урамындағы көп қатлы үрті әшәуші Сергей хәм Ирина Әлмәткиннар биологик шистарту құрылмаларына ремонт ясалуын іштіп кіне қолмаған сізгенде. Суны рәхәтләніп ағызабыз қазір. Су қуы насосында алыштырғаннар тұрбалар тығылмей қазір. Аллаға шүкір. Капитал цикләндіруден соң 3 гектар мәйдан билеген шистарту құрылмасы тонамасылық болып өзгере. Бірде 100 кубометр сыйышлы соғыт орнаштырғаннар. 4 станцияда қуғыш насосларына олыштырғаннар. Лабораторияны яңартқаннар. Канализация сулары ағып келеді, биологик құрылма шауызып, шишме суда іші старып шыға. Ақсубай поселогы канализация сілтеріне таштырылған, барлы 40% кына. Алда 60% поселогы таштыра керек, шынды план тұра. Тұрак пунктларындағы су өткергіш системалар шілтерін түзу кәм капитал яңарту программасы республикада 4 ел әлік башланды. Татарстанның ғазлаштыру фонды ердәмі білен 20 лепші старту құрылмасы яңартылды. 12 районда тәрніп салдық.
Қазір бүгінгі күнде енді Сорманда да, Мүслімде де, Тетіште де, Камыс-Кюстіде де, Затонда даған, Вертусунда да, Биектауда да, Оршада даған, Балташта даған тәртіп деп айтасың келеді. Коммуналь қожалық тормағын көмелештіруге республика бюджетінен 150 миллион сом ақша тұтылған. Ақсубай районынан Фәйрүзә Мәжитова, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Яңағасыр каналы. Яңа елна яңа фатирларда қоршылайлары бүгін Бұлғарда әте-әне тәрбиесінден мәхрүм қалған етімдерге ашқыштар тапшырдылар. Оңайлы йұрт күл янындағы пионер урамында орнашқан тұрақны яңа технологиялар бойынша заманша материаллар қолланып түзігенлер. Тонтанада Қыш Бабай хәм қорқызы ашқыштар білен бірге тотлы бөлеклерді өлешті. Олар бүгін әкият геройлары білен бірге яңа ел мұғжизасына әлекті физик мүмкіндіклері шекті болған һәм түрлі балалар йұртларында тәрбиеленуші сабилар үшін әнә шундай яңа ел программасы ұйыштырғандар. Онда ел бойы дәвам еткен Йүректен Йүрекке хәйрия фестивалінә йомғақта ясалды. Гала-концерттан Шолпан Қасымова. Әмір Нуриев мұндай хәйрия концертларын қораға бик ярата. Тамаша башланырға әлі шақтай уақыт бар. Әуылдысты Азат білән аны түземсізләніп күте. Жестивный музыка, шундай торжественный атмосфера, жырлар, бюлер, бигеше инде конкурслар болса, бигеше жауап берерге бүтін нәрсені білебіз. Йүректен Йүрекке хәйрия проекты өзінің ішшенлігін ел башында башлап жіберген еді. Танылған артистлар, фокусшылар, бию төркімнәре, балалар йұртларына, интернатларға һәм интернетләндіру үзәкләренә барып, балаларына үз шығышлары белән сөйіндірді. Бүгін дә аларны сюрприз күтті. Яңа ел мұғжизасы. Артистлар белән сорашып, сырләшеп, менә шундый от сердца к сердцу дигән йөрәктән йөрәккә керә торган мизгелләр менә шундый килеп чыкты безнең. Особенный балалар өчен җырлавы ул бик күңелле, әлбәттә. Конкурслар барышында балалар әкият персонажлар белән бергә рәхәтләнеп күңел ача. Бу мизгелләрдә тормыш авырлыклары эреп юкка чыга, ятимлек онытыла, күзләрдән бәхет ышкыннары сибелә. Йөрәктән чыккан яхшылык кына йөрәккә барып җитә. Казан шәһәренең төрле түгәрәкләрендә шөгыльләнүче балалар физик мөмкинлекләре шикле булган яшьтәшләренә үз куллары белән төрле бүләкләр әзерләгәннәр. Бүген алар салда утыручы балаларның һәрберсенә тапшырылачак. Шулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңағасыр каналы. Шығарылышыбызда ғадаттаги шәйілдер сафилін дауым ете, әйілдер, хайырлы кеш, нинди қызықлы хабарлар бе сөйіндірісін? Хайырлы кеш, Фәнес, бүгін Владимир Путин біле ұзған матбуат конференциясында да зор спорт турында да фикір алыштылар. Бұлар хақында қысқан рекламынан сұң сөйлеріміз, бізден айырылмағыз. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Халықара Татар жыры эстрада фестивалі. 18-ші тапқыр. Зур тантана. 16-ші декабрь. Пирамида. Татар жыры. Барысы да яңадан башлана. 5-196-196. Генераль партнер Татнефть компаниясы. Егермесеннән 30-нчы декабрьгә кадәр Кариб театрыннан яңа ел күчтәнәше, яңа тамашалар. Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте спектакленә һәм Кыш бабай белән бергәләп әкият дөньясына рәхим итегез. Белкада зур ташламалар. Германия һәм Грециядән сыйфатлы чәшке туннарына 50% ташлама. Белка, Татарстан 7. Фердус Тимаев сезне үзенең концертларында көтә. 17 декабрь Самара, 18 Тольятти, 23 Екатеринбург, 24 Первоуральск, 25 Аракаево һәм 26 Азигулова. Ежедневные покупки. Долгожданные подарки. Оплата общественного транспорта. Скидки более чем у 300 компаний-партнеров. Кэшбэк с каждой покупки и повышенный процент на остаток. Дебетовая карта Акбарс Эволюшн. Заработанные деньги зарабатывают деньги. Иномарка по цене отечественной? Да, если это Datsun. В декабре с новогодней скидкой до 80 тысяч рублей. Звони в автоцентр «Марка». 4-5-3-7. Остеопорозом страдает каждый второй человек старше 50 лет. Ваши кости становятся ломкими, хрупкими, а в результате перелом.
здоровый образ жизни и активное движение. И пятиразовое правильное питание и остеопороз можно предотвратить. Будьте в курсе и оставайтесь молодыми. Нужен новый автомобиль? Приходи, поторгуемся! Новогодняя скидка на Nissan 250 тысяч рублей, и это не предел. Звони в автоцентр «Марка». 4 5 3 единицы. Хотите узнать что? Читайте новости в интернет-газете «Реальное время». Хотите знать почему? Читайте аналитику в интернет-газете «Реальное время». Хотите узнать подробности? Читайте эксклюзив в интернет-газете «Реальное время». Новости. Аналитика. Эксклюзив. Реальное время.рф. Для лиц старше 16 лет. Россия президенті Владимир Путин білен ұзған матбуғат конференциясында да спорт бойынша да күнізек сұраулар көтерілді. Ол күне Корейда өтерге тиешілі қышқы олимпиада турында, әм Россияда ұзарға тиешілі футбол бойынша дүния чемпионатына әзірдік ішлері. Мы с уважением относимся к международным спортивным организациям. Даже если они вынуждены что-то делать. Но надо хоть на чем-то объективном основывать свои выводы. Вот о чем речь. У нас хороший, большой, очень опыт успешного проведения очень больших, очень крупных международных соревнований. Все идет по графику, но объективности ради должен сказать, что из 12 стадионов в одном месте есть двухмесячное отставание. Но это все поправимо и будет, уверен, все сделано в срок и качественно. Динамо Қозан хатын-қызлар волейбол командасы чемпиондар лигасын оңышлығына башлап жіберді. Ерлігіт волейболшылар бүкіндерді дүния чемпионатында нәтижелі шығыш жасай. Су спортында Татарстан егеті алтын медаль білен бөлекленді. Татарстан 103 Александр Красных Европа чемпионы есімін яулады. Республика спортшысы 400 метр дистанцияда ерікілі стиль білен езу бойынша ең юғары нәтиже көрсетті. Әлігі оранул 3 минут әм 35 секундта өтті. Екінші орында Венгрия спортшысы ә бронз медаль Норвегия 103-сінде. Футбол білен науғушы түрлі коллективлар Яңа ел турнирында жеңушілеріні ашықлады. 8 команды өзек стадион манежында ұсталықларын көрсетті. Футбол білен мауғышы коллективлар ұзып барушы елға спорт мейданында нәтижелер ясы. Ел бұйы тұпланған тәжірибе командларының ұйын практикасы мұнда ашықланы. Футбол турнирына 8 команды жиылған. Яңа ел турнирында біздің канал қызметкерлері де призлы орындарды. Чемпион дәрежесіне өкерішмесілер де бронз медальлер білен бөлекләнділер. Әліге мен әшінді яңалықылар едек. Тибарғыз үшін рахмет. Есен сау болығыз. Сәлемі сіз, құрметлі телевизор қараушылар. Эфирді Хауа Тырыша. Хауа Тырышының иғнашысы сіздің тілекләріңіз бойынша. Жиылмалы жиһаз жетіштіруші Daniel Meister компаниясы. Тез арада сізге керекті өлшемде сифатлы ош бөлмәсі жасап бере. Ош бөлмәсінің үш проектын китіру һәм жиі беру бушлай. Бартык декабрь айында ғана ДМ мебель парулен әйткен шырақта ош бөлмәгізге үстеме 25% ошлама белән заказ бере аласыз. Daniel Meister. Қозан Востан Юрамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Для тех, кого ждут дома. Для тех, кто привык ждать. И всем, кто не ждет, а дарит радость близким. Новогодний кредит 12% от банка «Восточный». Топшырны иғанашысы Восточный банка. Яқынларын сендірілге иратушылар үшін, яңа ел бейрамына елына 12%-лы кредит тағдым еді. Сізні қозандағы Тожегізет 15, Пушкин Урамы 54, Зорги 11 Б адреслары бойынша көтіп қолалар. Яндекс Погода сервисі мағлуматы бойынша, күне күншығышта бүгілме болы осына қайда қорлы, температура 6 градус олқын. Түне күншығышта түбән қамы оқтаны шулабуғада түштен саңына қор яу бүдешек, температура 5 градус олқ. Түне оқта мензелі әгіржі Менделеевскеда ұрны білен қорлы, температура 5 градус олқын. Түне күн батышта орша, құқмара болташта қор көтілі 4 градус суық. Күне күн батышта бұлғар бұл шүкірліде күшілі қор бұл ықтимал. Температура 3 градус олқын. Өзекте шестай нұрла тоқсубайда біраз қор яуып өтешек, температура 5 градус суық. Олды әкінерді да қауатырышына нық өзгерішілер көтілмей. Иқтибар қозында тоғын бір ғойдор ғаз авто өзегі ошылды. Ғаз автомобилін үлікігі бейге сатып аларға ошығығыз.
Вашик Урама 7-й йорт. Телефон 202-38-88. ГАЗ «Луидор» открыл новый автосалон. Успеете купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш ГАЗ на Гашика у нас. Автоцентр ГАЗ «Луидор» Казань. Улица Гашика 7, Сибирский тракт 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсе бүлек итерге білмесізме? Кукмары сәуде маркасының заман шаға матур ашсу сауыт сабасы. Хәрбір иде олыштырғысыз бүлек болыр. Кукмары білен үзігізге хам яқынларығызға бәйрем ризықларының ұнытылмаслық тәмін бүлек итерсіз. Яңа елны кукмары білен қоршылағыз. Кукмары металл сауыт саба заводы Россиядә эрте куйылган колын аслы алюминий сауыт саба җитештерүче әйдә барыш завод. Биредә 400-дан артык төр товар бар. Ябыштырмай торган һәм декоратив кофтало сауыт саба. Туризм белән ял өчен кирәк-ярак, икмәк пешерү өчен сауытлар һәм башкалар. Башкалабыз Казанда шулай ук карлы. Температура 2 градустан 4 градуска кадәр суык. Күн яктан көчле җил. Атмосфера басымы төркемеш багынасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның шаулаштырма шатманлыгы югары 90%. Җирнең магнит кратынаш. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шифаханасы республикада гына түгел, шулай ук бөтен Россиядә дә танылган. Биредә ел саен 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле табиблар һәм кунакчыл хезмәткәрләр сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга ярдәм итәр. Наконец-то я приехал в Бакирова. Райский уголок, Татарстанский Швейцария. Да, слов нет. Питание чудо, шведский стол. Комфортные переходы, процесса и грязи делают чудеса. Бакирова, наш санаторий.